Өскеменде жаңадан салынатын әлеуметтік мекемелер мен тұрғын үй құрылысының сапасын қоғамдық ұйым өкілдері қадағалайды. Ал Нұр Отан партиясы облыстық филиалының белсенділері пайдалануға дайын баспаналарды тексеруге кірісті. Қоғамдық және партиялық қадағалау ұйымының мүшелері бұған дейін 3 рет арнайы рейд өткізіп, нәтижесінде жаңадан бой көтерген нысандардан жүздеген техникалық кемшіліктерді анықтап, оны түзетуге ұсыныс берген. Нұр Отан партиясының белсенділері мен қоғамдық ұйым өкілдері қалада мемлекеттік қаржыға салынып жатқан кез келген нысанға еш ескертусіз келеді. Құрылысқа жауапты барлық мекеменің өкілдерімен кездесіп, нысанның жобасы бойынша бүге шегесіне дейін танысады. Тексеріс кезінде негізінен құрылысты монтаждау технологиясы, инженерлік және жылу сақтау жүйелерінің кемшіліктер анықталады. Қоғамдық ұйым өкілдері құрылыс сапасын түзетуге мердігер мекемелерге бір апта уақыт береді. На біздің рейдтарға біздерге заказчик отдел строительства Өскеменнің қаланың судардың представительдеріне кемшіліктерді жоюына тапсырма береміз. Мына Өскеменде өтіп жатқан біздің құрылыс жалпы көзқарасымыз жаман емес. Өткен аптада Өскемен қаласынан Ұлы Отан соғысының 4 ардагеріне пәтер табысталған, алайда қарияларға берілген баспаналардан бірқатар кемшіліктер анықталды. Электр мен коммуналдық жүйесі дұрыс іске қосылмаған, дегенмен атқарушы билік бірден шара қолданып жаңа пәтерлерде кемшіліктерді түзеген. Сондықтан қоғамдық ұйым өкілдері дәл осындай жағдай болашақта қайталанбас үшін бір нысанды бір мердігер бастан аяқ салып бітіруі тиіс деген пікірде. Үйді де мына алаңды салу, мына балалар ойнайтын алаңды бәрін бір компания істесе бұрынғыдай, сонда жауапкершілікте болады. Ертең ондай әлгі кемшілік болмайды. Атқарушы билік қаладағы құрылыс саласы бойынша қоғамдық ұйым өкілдерімен бірлесіп жұмыс істеуге дайын. Олардың ұсыныс тілектерін де қабылдауға әзір. Ал жаңадан бой көтерген шағын аудандарда дүкен, дәріхана және қызмет көрсету нысандары біртіндеп бой көтермек. Карл Маркс көшесіндегі үйлер 3 жыл бұрын салынған. Ол жерде дүкен бар. Шағын аудан біртіндеп көркейіп келеді. Жаңадан бой көтерген басқа аудандарда дәл солай көркейетін болады. Дүкен, дәріхана бәрі болады. Биыл Өскемен қаласында қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша көпқабатты 9 үй пайдалануға берілмек. Қазір ол баспаналардың құрылысы 70-80% аяқталды. Үйлер толық салынып біткенге дейін қоғамдық ұйым өкілдері бақылауда ұстамақ. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен 24 кезек.